Алматыда Бибігүл Төлегенованың 10-шы халықаралық вокалистер байқауы өтеді. Франция, Ресей, Италия, Чехия сынды елдерден келген қазылар алқасы бағалайды. Оған қазақ бұлбұлы, КСРО және Қазақстанның халық әртісі, социалистік еңбек ері Бибігүл Төлегенова төрағалық етеді. Биыл сайысты әлемнің 10 елінен жалпы саны 56 әнші бағын сынамақ. Үздік орындаушын анықтайтын музыкалық дода 14-ші 40-йекте басталады. Осы жылы сайыс қазақ халқының мақтанышы күміс көмей әншінің 90 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. 14-нен бастап уже конкурсқа қатысу балдар келеді. Содан кейін 15-нде жеребевка болады. Содан кейін тағы бір жыл сайын біз осында Қазақстанда болғаннан кейін жыл сайын оларға жеребевка жасағанда обязательно қазақтың сувенирін. Бір конкурсты бізде алтын адам болды, содан кейін бір конкурсты бізде міне конкурсты жүргенде 17-ші халықаралық көрмеде болғанда онда көрменің символын деп бердік. Қазір енді асық, алтын асық.